Сосын мен дос қызымды ойлап, правасы лишен болмасын, оны 15-20 күнде қамайым деген, соны қамамасын деген ойда мен досыма жаным ашып, адамдарға шығып, 700 мың ақшамен шештік. Не болды, не істейсің? Бүгін барамыз, жүрөм. Не істейсің маған? Мен шос, я істе. Не іш? Машинаны әкеп тұқып тұрсадыңдар ғой. Айта бер болды. Арзамаш, арзамаш. Арзамаш, ұстауың нем болса? Ұстауың бітіп қойған, жүрмін демалып. 28 өтті. Стырла, 44, стырла. Шағырды болын, жайыстай бөлім. Өтті, өтті. Өшенім болайын ба? Жүрмін келеді, оғай салғыр. Қас қайға апарасыңдар мен? Етрезетілге. Етрезетіл қайықта. Барасың болмыз. Жоқ, сендер қайға апарасыңдар ка? Етрезетілдің көшесін біз қойдым. Етрезетілге апармайсыңдар ма енді? Жоқ, не үшін айналып жүрсіңдер енді? Жоқ, мен не үшін ұстап жүрсіңдер қаз? Сенің сұрамайын. Жатсы не үшін ұстап жүрсіңдер? Қоғамдық орында неге масқалда жүресің, неге кедергі? Қоғамдық орында емес, мен машинада отқам. Апарып машинаны тықтыңдар енді. Сол машинадан мен шықтым ғой енді. Сол машинадан шықтым. Неге кедергі келтірдің? Неге кедергі келтірдім? Неге? Неге кедергі келтірдің? Иә? Айтшы, неге кедергі келтірдім? Қалғандар бәрі кетіп қалған дейді. А? Жазасың ба, жазбайсың ба, одан арым. Неге кедергі келтірдім мен? Қазір мен не үшін алып жүрсіңдер? Болды ғой, қасымдағы Сапар деген жігіт апарып машинаны тықты. Мен шықтым, такси күтіп тұрмын, Яндекс күтіп тұрғанмын. Мен не үшін алып кетіп баратсың? Не үшін? Қоғамдық орын, қайықта қоғамдық орын. Көше, қоғамдық орын ғой. Енді мен такси күтіп тұрмын ғой енді стоянкадан шығып, такси заказ беріп. Ана, сен күтірсің, ақыма сен күтірсің. Мынау неге келші басына, Бәйтерекованың басына, Рысқұлова. Е, кесіп. Келатыр ма? Менмен жолығу себебіңіз және аты жөніңізді айта өтсеңіз. Мен Сағындық Балпам Сасқарбекұлы. Жолығу себебіміз 22-сінен 23-іне қараған түні түнгі сағат 2-2:30 шамасында Шымкент қаласы Нұрсат Мөлтек ауданында Байтерекова көшесінде за рулем дос қызым отырады менің машинамда. Содан алдын бір сағат алдын мен дос қызым шақырам. Мас болып қалғанымды айтам, машинамды айдап жеткізіп тастауымды сұрадым. Жолда келатқан кезде, мен ұйықтап баламдағыны ұйықтап жатқан кезімде дос қызым оятады. Тұрсам, ГАИ қызметкерлері тоқтап тұр екен. Сыртқа шығып сөйлессем, Айымбетов Азамат және Бисен деген жігіт бар. Сөйтеді тағына, мен дос қызымды шақырып үрлетеді, сен ішкесің дейді тағына, бізді наркологиске апарады, наркологиске апарып үрлетеді. Үрлеп болғаннан кейін мәжбүрлі түрде еще қан алады. Мәжбүрлі түрде? Үрлеп болғаннан кейін? Үрлеп болғаннан кейін. Ол заңсыз. Сөйтіп сол жерде Бейсенмен де Азаматпен де мен айқайласып қаламын. Қан берме деймін дос қызыма, бұлар жоқ қан аламыз дейді. Әйтеме, сендер үрлеттіңдер ғой болды емес па десем, қан бермесем, онда біз қазір қамаймыз апырып, спец бөлімге дейін. Мәжбүрлі түрде қан алады. Қан алып болғаннан кейін машинаны стоянкаға тығады. Уже ертесіне суббота. Кімге бердіңіз 700 мың ақша? Е деген азаматқа, азаматтың досы. Азамат Айымбетовтың досы ма? Е деген азамат? Айымбетов Азаматтың досы. Атын айтудан бас тартасыз, иә? Иә. Ұялып отырсыз. Содан енді қазір
наличный деген? Каспий аркылы. Кимдин Каспийинен кетти? Менин досумун Каспийинен кетти. Жана ким? Дос Зарулем кызыңыз, э? Я, Зарулем кыз. Содан бизде акча наличный болот, мен дос кызым Каспийине салам. Дос кызымдын Каспийинен азаматтын досуна саламыз. Маган анда ин жазып жибересиз ба? Соган сала салайын. Өзүңүзгө салыңыз да, сүйүп Каспий. Өзүңүзгө салыңыз да, сүйүп Каспий менен аударсаңызчы, өтүнүч. Жо, өзүмө салганда менде лимит бүтүп калган да, содан кас сизге саламай калам. Уже эртең салуум керек болот, или 12-ден кийинчи. Соган кайтып аткам сизге, ин жазып жибересеңиз, мен сизге прямой аны неден салам да? Содан машинаны алып кетемиз, акты стоянкасыз, эч кандай бизге дос кызымда даже страховка да жок, менде де страховка жок. Эч кандай кужаттарды тексерген жок, эч кандай кужатсыз, машинанын акты стоянкасыз, эч кандай чара колдонбой машинаны чыгарып жибереди 3 күндөн кийин. А кызым ишип ставып калган го шишеңсин. Пятница күнү акеп тыккан. Жана бир жигитти сагын эк ортага. Азамат Абелбек дегенге барса болду. Ne kıldın sen? Ne kıldın sen? Ereke, salamat, sıpa kayırlıdan. Ereke, ötet, Akstayanka'nın kaydan alıp gitsen boladı. Jaksı özünüz kalaysız. Kaz ben azamat kazandayın, ona toko gayden bar olasılar onu. Vitap, ekinin bir jazıp beri samaydı, onu ne dersen? Akt degen dersen, Akstayanka'nın degen. Ol zatı toko gayden verletin zatı, pichat meyin kak bulajın. Каз азаматтан сөйлөсүн. Сөйлөсүн, сөйлөсүн, каз звондады го. Сал бирге таман дейт го, бирге таман. Маган аз звондайм дейт го, бирге таман звондайм дейт, кайтып кете көрүн айтам дейт го. Мен өзүңүзгө айтам да, бирөөсү. Сиз энди гайден барып алуу керек деген жоксузбу? Эн саат 1-ге дейм а? Эе, саат 1-ге дейт ага. Жок, кеше сиз айтып атканга айтып атканым го. Любойун колунда го, өзүнүн колунда го, калталарында жүргөн шаар кагаз деген сыяктуу. Я саат 1-де дейді ғой, 1-де дейді. Саат қазғанша 11 болып отыр ғой, оны 10 45 қой. Саат 1-ге дейін күте тұрыңыздар, е? Все, все, я саат 1-де болса 1-де, қазір бір екі тілектерім бар. Банк-банкке пока барып келем деген саат 1 болып қалады. Ереке, саат 1 болып отыр. Қаққа барай, қаққан алып кету керек. Гайге бару керек ба, соны айтыңыз. Біз бара берейік пока. Водоканалға стоянкеге бара берсін дейді. Сол жерде стоянчик бар дейді, Әуелбек деген. Әуелбекке айтып қойғанмын дейді. Машинаны алып кете берсін сол жақтан дейді. Әуеге, акты стоянканы мен берем, мен әкелмеймін, баяғыда іздеп жүрмеңдер мені. Өз азаматым өзі береді. Осы кетіп жүр. Содан мен СБ-ға барам, пандемия күні ОСБ-ға барып жазамын, үстінен генералға кіремін, Таевқа. Одан шығып антигорға барам. Бірақ алайда ешқандай хабар жоқ. Бүгін қанша күн болды? Енді ертең бір жұма болады ровно. Бір апта болып жатыр, иә? Бір апта. Әлі іс қимыл жоқ. Сіздерге қандай да бір адамдар шығып жатыр ма? Антикордың қызметкерлері кел, арызыңа түсініктеме бер немесе. Ондай ешкім шыққан жоқ. Үйтіп ешкім шақырған жоқ. Маған бөтен адамдар звондап, азаматтың сөзімен арызыңды ал. Азаматтың атынан звондап жатыр. Азаматтың атынан звондап, арызыңды ал. Арызды қайтарып ал деп звондап отыр. Арызды қайтарып алса, біздің құзырлы органдар бәрібір бұл жерде қылмыстық істің құрамы болатын болса, ары қарай жұмыстарын жалғастыра береді ғой. Сіз арызыңызды алсаңыз да. Мен бірақ арызымды алмаймын до конца. Енді ол азамат Айымбетов деген білдей честный полиция деп статус алған. Статусы бар ғой енді оның. Жақында министрден марапат алған. Бұрын соңды танимын, біз неше жылдан бері бір көшеде тұрамыз. Менің көшемде сол бірінші үйде тұрады, біздің көше басталғаннан. Екеуміздің арамызда жалпы осы бір 2 жылдан бері недоразумение бар ғой жалпы. Ол менің машинамды таниды, танып біліп тоқтатып тұрған. Ешқандай нәтиже көрмей ақ сіздерге келген. Артыңыздан аңдып жүрді ма? Енді получается аңдып ұстаған болып тұр ғой, потому что жігіттерге айтқан ғой. Бұл машинаның номерін Алфамыстың машинасы екенін көріп қалып специально тоқтаттық деп. Барып үрледі, үрлеген кезде 032 шықты. 032 шыққаннан кейін болды кеттік деп мен дос қызымды алып кетіп отсам, жоқ қан өткіземіз деп
Насильно қан өткіздіріп жолдас қызым ішпеген. Біз онымен келіспейміз, потому что ол дос қызым ішпеген. Мен естіп қалдым жаңағы Ержан деген нарколог. Ода екі аппарат бар екен жаңағы. Біреуі слабый көрсетеді, біреуі мықты көрсетеді деген. Мәссаған. Үрлеп болғаннан кейін қан тапсырасыңдар деді. Ол сосын мен айттым, үрлеп болды ғой, не істейсің? Кім айтты? Врачтар айтты ма қан тапсырасыңдар деп? Жоқ, Азамат пен Бейсен айтты. Сосын қан тапсырмаймын деген кезде жаңағы Ержан деген айтқан ғой, мен дос қызыма. Сен қыз боласың ғой, мен сені танимын, мен сені ойлап тұрмын, сен менің досымның қарындасысың ғой. Қан тапсыра сал, мен айтқанды тыңда деген ғой. Көлігім өзімде сол пятница күні таңда получается суббота болып тұр ғой, түнгі 5-тілерде апарып жаттым ма, понедельник күні сағат 1-де алып кеттім ғой мен. Стоянкіге барасың водоканалға, Әуелбек дегенге айтып қойды Азамат. Азаматтан деп барсаң машинаны бер жіберді. Әуелбек айтып едім машинаны бер жіберді. Ешқандай қағазсыз, қолсыз. Ол видео тұр, мен түсіріп алғанмын ол жерде. Менде арт стоянкім жоқ, Азаматтан кеп тұрмын дедім, сразу жібер жіберді. Бер жіберді. Азамат айтқан ғой, ол ештеңеде істей алмайды, мен камераның бәрін өшіріп тастадым деген ғой. Деген көрінеді, иә. Деген көрінеді емес, сөйтіп айтқан. Ешқандай арт стоянкіде сұраған жоқ. Еще страховка жоқ, например, жа дос қызым. Страховка деген, страховка деген жазған жоқ, ешқандай шара қолданған жоқ болды. Заңды шара қолдансын Айымбетов Азаматқа. Құрметті билік өкіл басшылары, біз жаңа Қазақстан құрамыз дейміз, бірақ Шымкентте іріп жатқан жерлеріміз бар. Қанша қолында жаңа шыншыл полицей деген статусы бар қызметкерлердің бұзып жатырған осындай іс-әрекеттері өте белең жоғарыда кетіп бара жатыр. Бұл жай ғана мына кісінің келіп айтып жатырған. Ол кісінің бағанағы статусты алып алды да бар білгенін қылып бәрі жерде зеленый деген сияқты. Енді жаңа қазақстандықты күтеміз. Сіз арыз жаздыңыз, арыздарыңыздың жауабын күтесіз. Бүгін нешесі? 29-шы желтоқсан 2023 жыл 00:24.